Хей йоу, достар, видео басталмастан бұрын сендерге мен Фастер дейтін керемет деп баланың арнасын ұсынатын боламын, достар. Ол каналда сіздер Free Fire'дан видео күтулеріңізге болады. Әртүрлі челлендждер мен әртүрлі қызықты ойындар түсіретін болады, достар. Ал онда осы баланың каналы, ссылкасы описанияда тұратын болады. Хей йоу, ассалаумағалейкум, достар. Сендермен бірге мен, Ерко. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі біздің кезекті видеомызға қош келдіңдер, достар. Бүгінгі видеода біз дейтін, достар, тур түсіретін боламыз, достар, тур. Короче, достар, сендер имидж жасау керек болып жүрсе, достар, имидж бар ғой, имидж, сол имидж жасау керек болып жүрсе сендерге, достар, онда бар ғой, біздің каналдан бір басынан бастап көрсеңдер, тутор түсірген болатын, достар. Сол тутор, ава, шапка, превью мревью бәрін жасап үйреткен болатын, достар. Даже позаға дейін үйретіп келе жатырмыз, достар. Солардың бәрін көріп, өздеріңізге жақсы имидж жасап алады деген үміттемін, достар. Сондықтан да біздің видеоларды қалдырмастан, активті түсірместен, лайктарын бытырлатып, комменттерін шытырлатып тастаңдар, достар. Сонда дейтін сендер бәрін ұғынып аласыңдар және видеоны ізіне дейін көрулеріңді ұсынамын, достар. Да, сендер бәрін түсініп алатын боласыңдар, достар. Ал бүгінгі видеода, достар, не істейтінімізді білесіңдер ме, достар? Бүгінгі видеода мен дейтін сендерге имидждеріңе плюс интро, кешіріңдер, тамағым ауырып кетті ғой. Короче, интро жасауды үйрететін боламын, достар. Интро дейтін, короче, мынандай, достар. Own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Короче, достар, көріп болғандарындай, тамағым ай, короче, достар, кішкене ауырып тұрмын. Короче, интро жасау сондай, интро деген сондай деген, короче, сондай өздеріңе жасап аласыңдар, достар. Ал онда біздер қалай жасау керек екенін айтатын боламыз, достар. Ол интроны біздер, достар, дейтін не заттан жасаймыз? Әрине, Панзойд дейтін сайттан жасаймыз, достар. Панзойд дейтін сайт бар, қазір оларды көрсетіп аламыз. Ал онда кеттік. Короче, достар, мінекей, Панзойд деген сайтқа кіруіміз үшін бізге Панзойд интро деп жазамыз, болды, достар. Мінекей, достар, осындай сайт шығатын болады біздерде дейтін әртүрлі, бірақ біздер оның ешқайсысына қарамастан бірінші сайтқа кіріп кететін боламыз, достар. Бірінші сайтқа кіреміз және бұл жерде біздер дейтін не істейтінімізді білесіздер ме, достар? Бұл жерде біздер клип мейкер дегенді басамыз. Клип мейкерді кішкене күтеміз ашылып болам дегенше және біздерге осындай астында Панзойд сайтының өздерінің біздерге ұсынған превьюларын көрсетіп тұр, достар. Мінекей, әртүрлі. Бұл ұнамаса, More Creations деген басамыз астындағы және топ дегенді бассақ, өзімізге топ топтарын көрсететін болады, достар. Мінекей, әртүрлі дейтін бізде дейтін интролар пайда болады, достар. Біздер дейтін біреуін таңдаймыз. Мына біріншісін таңдайды, достар, әдемі, мына осы деймін. Короче, осы біріншісін таңдаймыз және кішкене күтеміз. Бұл дейтін ашылу керек, біздерде загрузка болып ашылып алу керек, достар. Достар, сендер қосылған арна тіркеліп, лайктарын басыңдар және видеоның ізіне дейін көріп кетіңдер. Фастер деген баланың каналы, ссылкасы описаниеде, достар. Әлі кіре алмай жатыр біздерде дейтін, достар, кішкене күту керек бұл дейтін. Ал мінекей, достар, кіріп болды, достар. Бізде сеть ондай қатты ұстамай жатыр және бұл жерде біз мына бір көзді басамыз. Мінекей, көзді басқанда бұл дейтін эффектілермен көрсететін болады, ал көзді алып тастасақ, бұл эффектісіз көрсететін болады. Мінекей, видео бас. Айбай, топ қой. Короче, достар, осындай зат істейміз, интро. Короче, мына жерден былайына астына түсіреміз, сәл сәл астына түсіргенде біздерде дейтін астына түсіреміз, астына түсіреміз, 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 түсіреміз. Мінекей, name деген жерге біздер өзіміздің атымызды жазамыз, достар. Мысалға, мен Ерко дейік, Ерко, Ерко дейміз, достар. Ерко 10 10 10 деп басамыз және де тағы Ерко деп жазамыз бұл жерге, себебі әр жеріне Ерко деп жазу керек, достар. Name деген жерге Ерко деп жазып шығу керек бізге дейтін. Ерко, мінекей, достар, жаздым. Ал енді бұны 10 қойып шығамыз және де Астында көруіміз керек, бізде тағы да тексттер жоқ па екен? Жоқ, болды, осымен бітті, достар. Мінекей, тағы көреміз. Мінекей, достар, көріп тұрғандай, интро дайын. Енді бұны қалай сохранить еттіреміз десеңдер, мінекей, мына видеоны басқанда бізде артынан мынандай зат шығады, осындай «Старт видео рендер» деген шығады. Біз ештеңе тиіспей, тек старт рендер, «Старт видео рендер» ді басамыз, и болды. Кішкене күте тұрамыз. Осы біздерде сохранить еттіріп болу керек, достар. Кішкене бұл ұзақ уақыт алады. Ұзақ дегенде, енді видеоның көлеміне қарай. Сіздің таңдаған интроңыз сапалы әрі мықты болса, бұл көп уақыт алады, ал ондай қатты емес болса, аз уақытта толып бітетін болады, достар. Мінекей, 5 минут, 5 минут күтесіздер деп тұрыпты, достар. Ал онда 5 минуттан кейін кездесеміз. Ал мінекей, достар, біздердің деген интромыз толып болды және осындай болып сіздерде сөз шығу керек. Және біз дейтін бұның үстіне «Download your video» деген баса саламыз и кішкене күте тұрамыз. Бұл сіздерден рұқсат сұрайды, скачать еттірейін ба деп. Біз «Да» дегенді басамыз. Сол кезде, мінекей, біздерде «Скачать бір файл» дейді, «Скачать бір файл» дейді. Короче, доски. Короче, достар, мінекей, осындай біздерде видео болды. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Сіздерге видеоны ұнаса, тіркеу, лайктарын басып кетіңдер. Соңына дейін қарағандарыңа рахмет. Сіздермен видеода болған мен, Ерко. Ал қош, сау болыңдар.